Дастан, байланыстасың. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, дәл қазір 100 жылдық тарихы бар Қазақ радиосындамыз. Енді басты себеп, мұнда 100 жылдыққа арналған балапан саз, ақын сазгерлердің арасындағы балалар әндер байқауының гала концертіне дайындық жүріп жатыр. 26 мамыр күні өтеді. Әй, бәрекелді, саламатсыздар ма, қайырлы таң. Енді дәл қазір менің қасымда осы балапан саз бағдарламасының авторы, редактор, жүргізушісі, әрі балалар композиторы Алтын Махамбетова. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Енді осы байқау жөнінде айта кетіңізші, түсіндіріп. Балапан саз, ақын сазгері арасындағы балалар әндері байқауы 2019 жылдан бері Қазақ радиосының эфирінен тікелей толқында тыңдарманға ұсынылып келді. Әрине, біз алдағы уақытта осы 26 мамыр күні үздік орындаушы аталымы бойынша байқаудың біздің үлкен гала концертімізді өткізгелі жатырмыз. Яғни ақын сазгерлер осы уақытқа дейін 300-ге жуық өздерінің балалар әндерін үздік аталымы бойынша ұсынған болса біздің бағдарламамыздың қорына, олардың репертуарындағы бір-бір әннен біздің кішкентай өнерпаздарымыз үздік орындаушы аталымы бойынша өздерінің бақтарын ұстаған болатын. Яғни бірінші кезеңі тікелей толқында Қазақ радиосының эфирінен тыңдарманға ұсынылды. Енді балапан саз байқауының ауқымы аймақтарды қамтыды ма, әлде бүкіл қаланы қамтыды ма? Балапан саз радио байқауы республикалық. Яғни бүткіл республика бойынша аймақтарды қамтыды. Қазіргі уақытта, нақты уақытта, бүгінгі бұл гала концерттің негізгі жаңағы қорытындысы наурыз айында өту керек болған, бірақ дегенмен карантин жағдайына байланысты біз енді уақыт кешеуілдетіп өткізіп жатырмыз. Яғни бұл байқаудың ауқымы бойынша бүткіл республиканың түкпір-түкпірінен, ауыл елдерінен бізге көптеген мықты талантты балалар әндерімен және балалар өлеңдерімен қатысып жатыр. Енді шындығын айту керек, біздің бүгін үздік орындаушы аталымы бойынша былтырғы карантин кезінде өтуіне байланысты біз тек қана осы көбіне Нұр-Сұлтан қаласындағы балаларды ғана қамтыдық, өйткені сырт жақтан балалардың келуіне тыйым салуына байланысты жан жақтан ұсыныстар келіп жатты. Неге біздің де балаларымыз шықпасқа Қазақ радиосының осы байқауына деген кезде, енді карантин мәселесіне байланысты әрине біз оларды қабылдай алмай отырдық. Ал алдағы уақытта жалпы үздік орындаушы аталым бойынша бүткіл республика бойынша балалар қатысады деп біздің үмітіміз зор. Енді байқау сәтті өтсін, барлығы әділ өтіп марапатталушылар енді биік шыңдарға жете берсін дейміз. Енді мына жерде дәл қасымызда біздің балалар тұр, мінекей үздіктердің үздігі. Есімің? Ажар. Неше жастасың? Ондамын. Ондасың, иә. Енді балапан саз байқауы өзіңе ұнады ма? Иә, маған өте қатты ұнайды. Әсіресе бізге баянмен ән салған өте қатты ұнайды. Енді бір болашақта мысалы қандай әнші болуды армандайсың ғой өзің? Иә. Кімді үлгі тұтасың? Мен көп әншілерді үлгі тұтамын. Мысалға Мейрамбек Беспаев, Музарт тобын, Мөлдір Әлбекованы. Ендеше сәттілік тілеймін саған. Енді жанымызда жалғыз ұл бар екен, енді өзіне сұрақ көрек. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалау. Қалың қалай, жақсы ма барлығы? Жақсы. Есімің? Жанәли. Жанәли, айтшы енді балапан саз байқау несімен ұнады саған? Маған ән айтқанды ұнады. Жанды дауыста ұнады. Баян ойнағанда ұнады. Саған барлығы ұнады? Барлығы ұнады. Енді айтшы, өзің кімді үлгі тұтасың әншілерден? Қайрат Нұртас. Кім? Димаш Құдайберген? Димаш Құдайберді ұлы. Және сол ағаларын сияқты болғың келе ма? Иә. Ендеше сәттілік саған, байқауда жеңіс тілеймін. Яқын батты көрімен, өздеріңіз көрдіңіздер, балалардың сенділігі өздеріне деген. Енді 26 мамыр күні балапан саз байқауында барлығына сәттілік тілейміз. Енді бұл балапан саз байқауы балаларға арналған әндерді насихаттайды. Сондықтан да балапан сазбен бірге болыңыздар, Қазақ радиосы жасай берсін.